Қоғамдық көлік қызметіне қатысты айтарыңыз бар ма? Ендеше шағым ұсыныс, жалпы пікіріңізді ұялы телефондағы арнайы бағдарлама арқылы білдіруге болады. Бұл үшін әзірге тек 7-ші бағыттағы автобустарға QR код орнатылды. Бұл пилоттық жоба қоғамдық көлік қызметінің сапасын жақсарту мақсатында қолға алынып отыр. Толығырақ әріптесі Мақтолқын Солтанханқызы баяндасын. Қоғамдық көліктің уақытылы келуі ішкі жинақылығы мен тазалығы, тағы жүргізуші мен кондуктордың атқарған қызметі. Енді кез келген тұрғын бұған өз бағасын бере алады. Оның әдісі де қарапайым. Қосымшаны жүктеудің қажеті жоқ. Бастысы, ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, автобустағы QR-кодты суретке түсірсеңіз болғаны. Мамандардың айтуынша, соңғы шыққан құрылғыларда қажет бағдарлама бірден ашылатын көрінеді. Кейін автобусты белгілеп, оған қатысты жазбаңызды қалдыра аласыз. Это пилотный проект нашей. Бұл ең алдымен жолаушылар мен тасымалдаушы компания арасында байланыс орнату үшін жасалынды. Тұрғындар QR-код арқылы өтініштері мен ұсыныстарын қалдыра алады. Қазір бұл жүйе тек 7-ші бағыттағы қоғамдық көліктерге орнатылған. Алдағы уақытта пилоттық жоба оң нәтижесін беріп жатса, өзге де автобустарға орнатамыз деп жоспарлап отырмыз. Қазір қалада 7-ші бағытта 13 автобус қатынайды екен. Оның біреуі аталған жүйеге әзірге ендірілмеген. Өйткені пилоттық жоба қолға алынар кезде жаңа автобус қолданысқа әлі берілмеген болатын. Ол өз жұмысын тек тамыздың бірінен бастаған екен. Удобно уже смотреть. Бұл жүйе өте ыңғайлы, себебі бұрын тұрғындар шағымдары болған жағдайда телефон соғып хабарласып жататын. Енді автобуста қызметкерлердің жұмысына көңілі толмаса, осы пилоттық жоба арқылы пікірін білдіре алады. Қазір осы жүйенің көмегімен мамандардың жұмысының сапасын қадағалап отырмыз. Пилоттық жоба шілденің 31-де қолға алынған болатын. Бүгінге дейін онда 40-қа жуық адам өз ойын білдірген. Очень удобно. Негізі QR-код туралы алғаш естіп отырмын. Өзіме автобустың іші ұнайды. Таза әрі ыңғайлы. Наверное, удобно, надо. Менің ойымша бұл жақсы ойластырылған жүйе, себебі әр азамат өз пікірін білдіре алады. Бұл қоғамдық көлік қызметінің сапасын жақсартуға септеседі. Ақтолқын Солтанханқызы, Данил Тарасов, муниципалдық телеарна.